Бисмилля. Бисмиллахи-рахмани-рахим. Бисмилля. Комментарийді өшіріп қояйық. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум уа рахматуллахи уа баракатуху. Құрметті бауырлар, бүгін кешегі сабақты жалғастырайық. Жалпы негізі адам баласы өзі түзету, өз-өзін қателіктерін реттемесе, негізі өміріндегі көптеген проблемаларға жолығады. Енді біз кеше өмірін түзету керек, бір қандай да бір сол өз-өзін түзетумен айналысу керек дедік қой, соның маңызды мәні. Ол жалпы қысқа айтқанда, біреулер ойлауы мүмкін, оны түзетпей-ақ, онымен айналыспай-ақ адамдар жүр ғой, дұрыс па? Сонымен де біреулер үлкен азамат болып атқан сияқты болады, бірақ ол олай емес. Негізі жалпы адам өзі ішінде не жаман, не жақсы екенін біледі. Құран-и Кәрімде Алла Тағала фәәлхамаха фужураха уа тақуаха деген. Алла Тағала адамның жүрегіне жаманын да жақсысын да беріп қойған. Қандай жаман, қандай жақсы, оны біледі. Бірақ кеше біз өткеніміздей, адам баласы негізі бұзықшылық жақсы көреді кішкентай. Бір нәрсені сөйтіп өз бұзықшылық жасайды да өз-өзін ақтай салады. Өз-өзі жанжалдасып кетеді. Мысалы, барлық нәрсеге біз андай жалқаулық танытамыз десек те бола ма? Оны басқаша түсіндірсек, адамның миы жалпы 2% құрайды салмағының ше. Жалпы салмағының орта есеппен 2% құрай тұра, адамның 20% энергиясын жеп қояды ми. Кәдімгі ми жұмыс істесе болды, адам шаршап қалады ше. Бірден ойлансаңыз, басқа қылсаңыз, или басыңызға бір ауырлық түсіп, соны зерттесеңіз болды, шаршап қалады. Сол үшін адам ми қызметін ауыр санайды өзіне. Сол ауыр санағандық үшін көп адамдар ойланбай автоматты өмір сүруді жақсы көреді. Ешнәрсе ойланбайды. Ол жақсы деп ойлайды, бірақ керісінше ол сіздің өміріңіз ғой, біреудің өмірі емес өтіп атқан. Ол сіздің әрбір секундыңыз, минутыңыз ол өтіп атқан. Сіздің оған жаныңыз ашымаса, біреудің оған ешқашан жаны ашымайды. Сіз өз-өзіңізді түзетпесеңіз, әрбір секундыңыз, әрбір минутыңыз өзіңіздің қалауыңызбен, өзіңіздің сүйгеніңіздей өтетінін зерттемесеңіз, соны лайықты деп ізденбесеңіз, ондай болса ол біреуге не керегі бар сіздің өміріңіздің? Сіздің өміріңіздің әдемі болып өтуінің. Мысалы, имам Абу Ханифа өз-өзін түзету туралы айтылғанда айтқан екен, ол кісіден сондай бір әдемі көркем мінезді қайдан үйрендіңіз десе, жаман адамнан үйрендім депті. Анау адамдардың өзі жаңағы бір адамды көріп қалады, бір қылығын, оны жаман екенін жұрт жақтырмайды, немесе өзіне де ұнамай қалады ғой мысалы. Ол не істейді? Содан сабақ алады да, енді егер мен соны жасасам, мен де сондай жаман боламын дейді. Сөйтіп өзгеден сабақ алады екен да ол кісі. Өзінің көркем мінезіне, сондай әдемі көркем сипатқа, мінезге солай өзі жеткен екен. Өзінің еңбегімен, өзінің осындай парасатымен. Сол үшін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам да осы адам өз-өзінің нәпсісін тыю туралы, өз-өзінің жаман әдеттерін тастап жақсылыққа қарай жүру туралы айтқан сөздері де бар. Одан бөлек үлкен ғалымдарымыз, бертін келе сол пайғамбарымыздың мектебін зерттеген үлкен ғалымдарымыз да дәл соны айтады. Жаңа өз-өзіңді зерттеумен айналысу, өз-өзін түзетумен айналысуды. Себебі неге? Біріншіден, адам өз-өзін түзетсе, өз-өзінің қате кемшілігін түзетсе, осы өмірде өмір сүру қолайласады. Өйткені адамның күні адаммен ғой, басқа адаммен сіз араласасыз. Басқа адаммен жақсы араласу үшін сіздің мінезіңіз әдемі болу керек, дұрыс па? Жұрттың қолына қарамайтын, жұртқа кешірімшіл, жұмсақ сөзді, шын сөзді, ақиқатты, турашыл, әділетшіл қарасаңыз, бір жақсы мінездер ғой, дұрыс па? Осының бәрін халық жақсы көреді. Осындай адамменен сіз араласа бергіңіз келеді. Өзі жұмсақ, өзі әділ, өзі шыншыл, кешірімшіл, сондай бір адам болса, сіз онымен араласа бергіңіз келеді, дұрыс па? Дәл ендеше, осы жалпы сіздің өміріңізге қолайлық. Мысалы, сіз ақша тапқыңыз келеді дейік. Ең қарапайымы. Енді дүниемен түсіндіретін болдық қой осы өмірді, амал жоқ. Жұрттың бәрінің іздеген ақша дүние. Ал енді сіз ақша табам десеңіз де, белгілі бір қасиеттерді иелеуіңіз керек екен. Арнайы бір қасиеттерге жету керексіз. Мысалы айтайық, миллионер адамның қасиеттері қандай болады? Үнемшілдік, сабырлық, бірбеткейлік, мақсат қойғыштық, иә? Жаңағыдегі Осының барлығы адамды қаражатшылдыққа апарады. Өйткені қаражаттағы байлыққа апарады. Себебі қазақта сөз бар, әдемі сөз бар. Қатты жерде қақ тұрар, қайратты ерде бақ тұрар дейді. Екі сөзді де бекер айтпаған. Еркекте осы ер жігіт бай болам десе, осы екі қасиет болу керек дейді. Әрі қатты болу керек. Яғни қатты деген үнемшіл. Қатты жерде қақ тұрар деген, қақтың суы дегені жаңбырдың, қардың суын қақ деп айтады. Анау жер қатты болса, саз болса, соған су тұрады. Ал су тұрғаннан кейін ол су не істейді? Жан-жағына пайдалы береді. Я көгертеді, жануарларға су болады. Яғни пайдалы да. Ер жігіт өзге адамға пайдалы болғысы келсе, онда сәл қатты болу керек екен. Орнымен. Сосын қайратты болу керек екен. Қайратты ерде бақ тұрар дейді. Яғни жігерлі. Алға мақсат қояды, соған жетем деп қайраттанатын, кәдімгі жігерін жинайды. Осындай бір қасиеттерге еге болу қажет. Енді біз кеше осы Құран осы туралы, өз-өзін түзету туралы не дейді деп мен іздендім әдейі ше. Өйткені осы рухани сапарға келдік. Рухани сапардың алғашқы күндері біз Мединаға барып, осы сөзді айтып едік, өз-өзімізді зерттеумен айналысайықшы, өз-өзімізді тәртіптейікші, реттейікші деп. Міне сол сабақтардың жалғасы ғой бұл. Өз-өзімізді тәртіптеумен айналысудың Құранда да айтқан ба екен? Құранда адам түзетуі керек болған нәрселер бар ма екен деп мен әдейі іздедім. Сөйтіп бүткіл Құранды, 30 пара Құран ақтарғанда 8 үлкен нүктелер қойылды. Үлкен нақты нүктелер қойылды. Алла тағала 8 түрлі затпенен инсан, яғни адам деген кісінің сипатын жамандады. Яғни адамда мына бір 8 жаман қылық бар деді. Алланың өзі жақтырмағаннан кейін, яғни бұл нәрсе сенде табылмау керек дегені ғой. Негізі 8 емес қой, біз одан да көппіз. Өз жаман мінездер, жаман нәрселер өте көп. Бірақ осы 8-ін түзетсе адам түзеледі екен да. Осы 8 нәрсе табылмау. Біз кеше сабағымызда бірінші нені айттық? Кім есінде? Ұрысқақ, таласқыш. Екіншісі әлсіз. Адам әлсіз. Яғни ыстықты да көтере алмайды, суықты да көтере алмайды, айқайды да көтере алмайды, үндемегенді де көтере алмайды. Мынандай сөз бар. Баяғыда бір үш кісі, үш жігіт бір ишанды, енді бір ғалым кісі екен, ғалым деп, сұмдық ғалым емес, енді өте тақуа кісі ғой енді. Соған соны жақтырмайды екен, неге сондай бір тақуалық қыласың деп жақтырмай, соған сөз сөйлеуге барыпты да үйіне. Зияратқа барып отырған ғой. Сонымен келіңіздер деп қонақ қылыпты да, шай тамағын беріпті да, үндемей отыр екен. Болды, үндемей отырған ғой. Сөйтсе ана үш жігіт ары жыбырлайды, бері жыбырлайды, сөйтеді да, бір нәрсе демейсіз ба дейді ғой. Сөйтсе айтады, менің үндемегенімді жақтырмай отырсыңдар, сөйлесем не болады екен дейді. Яғни қарасаңыз, адамға еш нәрсе жақпайды ғой негізі ше. Сөйлесе де жақпайды, үндемесе де жақпайды. Өз жақпайтын бір нәрсе болса, ол сондай. Адам әлсіз. Үшінші нәрсе, адам қандай? Қандай? Жоқ. Жоқ. Кеше? Кешегіні ұмытып қалдыңыздар ма? Біреуін дұрыс таптық, таласқыш, екіншісі әлсіз, үшіншісі адасқыш, яғни бұзылғыш, бұзық. Бір нәрсе болса бұзықтыққа бейім келеді. Кәллә иннал инсана ла ятға ар-рааху истағна дейді. Құранда айтады да, жоқ дейді, адам баласы дейді, азып тозиды, бірден азып тозады. Яғни кәдімгі азат, жамандыққа қарай азғырылады, жолдан таяды. Қай уақытта? Ар-рааху истағна. Истиғна деген сөз бір азаттықты сезе қалса. Адам бір қандай бір еркіндікке жетті, бірден азып тозады. Мысалы айтайық, мал дүниесі көбейіп қалды ма? Бұзылады. Біз оны мал дүние бұзды дейміз, бірақ оны мал дүние бұзған жоқ. Мал дүниенің ешқандай несі жоқ. Адам өзіндегі ол. Мысалы, біреу бастық болып қалды. Еркіндік қой, сәл болса да еркіндік, дұрыс па? Бастық болғасын адам жұмсайсың, қолың ұзарады дегендей. Не болады? Бұзыламыз. Ал сен спортқа бардың да мықты болып кеттің. Бір жігіттер барды да, анау әдейі мазақтаймыз да оны. Качкіге 3 күн барады, бүйтіп шыға келеді ғой жаңағы. Ойбой, жаңа білмеймін енді. Бірақ күш атасын танымас қой ол, біреуге өзінің керегіне жолыққанша ғой өзі. Бір палуанға жолығып қалса, палуан алып та шығады, шалып та шығады дейді ғой. Немесе андай әзіл бар. Палуан адам есікті өзіне қарай аша береді деген сөз бар екен. Анау есікке шаруасы жоқ қой, былай ашыла ма, ары ашыла ма, бері ашыла ма, бәрібір ғой, палуан келеді да есікті өзіне қарай аша салады да, бәрібір да ол. Ыңғайына қарай аша береді да. Иә, сол сияқты дүние. Енді осы бір үш қасиет бізден табылмау керек екен. Үш қасиет. Мен осы 8 жаман қасиетті айтам алдымыздағы сабақтарда. 8 жақсы қасиетті айтып кетемін. Осы 8-дің көресін айтып кетемін алдағы сабақта. Бүгін келіңіздер. Бүгін сол сабақтың тағы үш қасиетті қосайықшы. Тағы да Құран-и Кәрімде үш жаман қасиетті бізге берді. Біреуі Исра сүресінің 100-ші аятында Алла Тағала айтады. Қараңызшы, қандай керемет нұсқайды. Егер адамда дейді, Алланың рызық несібе есіктері болса дейді, рызық несібе есіктерінің кілті болса дейді да, соның егелігі болса дейді да, адамдарды рызықтан тартып алар еді дейді. Ана Құдайдың қазынасының кілтін сізге беріп қойсыншы. Қазынасының кілті. Құстардың тамағы, шәй тамақтары, балықтың, басқаның, басқан. Адам ше, негізі қазақ халқы енді данышпан ғой. Бір әдемі термеде бір керемет сөз айтады. Сәл анайылау болса да ше, семірген сайын тауықтың артқы жағы тар болар дейді. Адам да сондай да. Бұл негізі тауықты айтып жатқан жоқ мысалы. Адам сондай да. Адам семірген сайын пейіл тарылады. Өз сондай да, өз оныменен күрессек қана жақсылыққа жетеді екенбіз ғой. Жалпы адами қасиет екен да осы нәрсе. Сол үшін бүгінгі бірінші айтылатын нәрсе осы ашкөздік. Біздің арылуымыз керек болған нәрсе. Құран-и Керім бірнеше рет айтады оны. Уа ма юқа шухха нафсихи. Кімде кім өзінің нәпсіндегі ашкөздікті жояды, сол табысқа жетеді дейді. Өмірде табысқа жеткің келе ма? Мысалы, ақша тапқың келе ма? Миллион. Ашкөздікті жой. Бір керісінше сияқты көрінеді ғой, иә? Ашкөз адам ғой ол миллионер болатын деп ойлаймыз, иә? Жоқ, сен қашан жүрегіңдегі ашкөздікті құртасың, сен байлыққа жетесің. Байлықтың кілті ашкөздікті құртуда тұр. Одан басқа дым да емес. Құран-и Кәрімдегі жаңағыдегі Исра сүресінің 100-ші аят бізге сабақ. Оқып көріңіз өзіңіз бөлек уақытыңызда. Исра сүресі 100-ші аят. Егер адамның қолында Алланың рызық несібесінің кілттері болса дейді, не болатынын көрер едің, е? Адам ешкімге рызық бермей қояды. Ешкімге дәм татқызбай қояды. Бәрін қиратып тастайды. Құдайдың хикметі ғой сол үшін. Өйткені біз біреуді жек көргеннен, мысалы, өлімге де қия саламыз. Құдай сақтасын ше? Датабау бар ғой. Мен өзім көрдім мен. Қанша адам ағайынды, яғни бір атадан, бір анадан туған бауыр. Бір бомағыр өлетұғын тай үшін, көшетұғын сай үшін дейміз ғой. Бір ана қазақ бекер айтпайды ғой. Тай немесе бота бір жұттық дейді. Бір-ақ жұт. Атаңнан не қалса бота қалар. А бота бір жұттық. Сол үшін айтады, бота алғанша бата ал дейді. Бота бір жұттық деп айтады. Бір жұт деген сөз, бір қарның ашса болды ғой, ботаны соясын да қоясын, болды. Сонымен қалды ол. Ал біз кейде осы өзіміздің іш тарлығымыздан көп нәрседен айырылып та қаламыз. Сауаптан да айырыламыз керек болса, іш тарлығымыздан. Сол өзімізді күтіп тұрған Құдайдың несібесінен де, Құдайдың бізге жауайын деп тұрған берекетінен де айырылып қаламыз. Екінші нүкте, Алла Тағала Құран-и Кәрімде Маариш сүресінде айтады. Адам баласы жылауық болып жаратылды дейді. Сөйтіп айтып аудара салайықшы. Өзін аудармасын кейін көрерсіз. Маариш сүресі 19-шы аят. Адам баласы жасқаншақ немесе ынжық болып жаратылды дейді. Ынжық деген жақсырақ келеді ол. Егер оны жамандық ұстаса, Құдайдан бір жамандық кеп қалса, сынақ кеп қалса, жылай салады. Жақсылық кеп қалса, масаттанып шыға келеді. Дұрыс па? Тур сондай сияқты. Адамдар тіпті сөйтіп есептейді да ғой, өз-өзін байқайсыздар ма? Былай есептейді. Біз дейді, біз дейді да, мысалы, бір адам бай болып қалса айтады, менің сөзім Құдайға жеткен ғой дейді. Сонда не, кедейдің сөзі Құдайға жетпей қалды ма? Өзінің ойы ғой ол ше, бір ақмақтық ойы да жай ғана. Бір адам кішкентай атаққа, мансапқа жете қалса, ойлайды да, мен мықтымын. А бір адам ондайға жетпей қалса, Құдайдың қаһарына ұшыраған адам деп ойлайды. Мен кейде сондай адамдарды білемін да, анандай жағдай төмен адаммен дастархандас болудан қорқады екен. Қорқады кәдімгідей. Неге десең, жоқ кетеді дейді. Кедейлігі жоғады екен ананың. Ол заманда бұл заман, е? Яғни соншалықты да. А кейбіреулер ақылды байлықпен есептейді. Сен ақылдысың ба? Онда сенде ақша болу керек. Сенде ақша жоқ болып, ақша ақылды емессің. Ол қайдан шыққан нәрсе ол? Кімнің өлшемі? Қай кітапта жазылды? Өмірде қай жерде айтылған? Қандай данышпан айтқан екен бұны? Жердегі, жер бетіндегі ең атақты ғалымдардың көпшілігі дүниеден қашты. Ең атақты пайғамбарлар дүниеден теріс бұрылды. Неге? Мысалы, пайғамбарымыз Мұхаммад саллаллаху алейхи уассалам сойған кезде ол кісі құрбандыққа түйе сояды екен. Түйе сояды екен да. Ал бірақ үйінде 40 күн деп қазан қайнамайтын кездер болған екен. Ол кісі өйтіп дүниенің түбін іздеген емес та, іздегенде ол кісі табар еді оның бәрін. Оған көңіл бөлген емес. Адам баласының осы біз құтылуымыз керек болған сипат ол ынжықтық, жылауықтық. Яғни осы аяттың жалғасын айтады. Осы 19-шы сүре, Маариж сүресі 19-шы аят бізге сабақ бүгінгі. Екінші нәрсе. Адам баласы ынжық қылып, бейшара қылып жаратылды. Егер оған бір жамандық, бір сынақ келе қойса, жылай салады. Ал егер оған бір майшат, бір жақсылық төбесінен нығмет жауа қалса, не болады? Мақтанып, масаттанып кетеді. Илләл сөздің жалғасын қарасаңыз, қандай керемет жалғастырады Алла Тағала. Сол сүрені кішкентай біраз оқыңыз. Тек қана намазхан адамдар олай емес дейді. Ендеше, сіз намаз оқисыз ба, ондай сізде ондай қасиет табылмауы керек екен. Яғни біз күресуіміз керек болған нәрселер деп отырмын. Сіз осы Құдайдың берген сынағының бәрін көтеруіңіз керек. Сізге Алла Тағала мол байлық берсе де ол сынақ. Байлықты бермей қойса да ол сынақ. Сондықтан екеуін де көтере беру. Деніңіз сау қылып қойды ма? Оның өзі сынақ. Не істейді екен осы денсаулығын? Анау арақ, шарап, ойын күлкімен құрта ма екен? Жоқ, денсаулығының пайдасы барында намазын оқып, оразасын тұта ма екен дейді. А біреуден денсаулығын алып қояды. Неге? Не істейді екен дейді осы. Жылап, қайғырып, бәр жақты қарғап кете ме екен? Құдай, мен саған не жазып қойдым дей ме екен? Жоқ, Аллахым, сен бердің, Құда қаласа шипасын да сен бересің деп үмітін үзбей маған басын ие ме екен дейді. Бұның барлығы сынақ. Бар болсаң да сынақ, жоқ болсаң да сынақ. Тек Құдайыңды ұмытпасаң екен. Үшінші біздің айтпақшы болған қасиетіміз ажул. Алла Тағала Исра сүресінің 11-ші аятында «Уа канал инсану ажула» дейді. Адам өте асығыс адам екен ғой. Өте асығыс екен. Немесе Құранда басқа аятында айтады: «Уа хулиқал инсану мин ажал». Адам асығыстан жаратылған дейді да. Яғни жаратылысы асығыс қой. Бола қалса ғой. Әсіресе жастық уақытыңызды еске түсіріңізші. Енді мына үлкен кісілер ақыл тоқтатып қойды. Әбден білет асығыс қайға апаратынын. Талай маңдайды ұрған шығарсыздар асығып асығып. Сондықтан бір нәрсе болса, тоқташы, ойланайшы, осы жерде асықпайшы деген нәрсе келеді. Бірақ сонда да адамбыз ғой, кейде ойдан шығып кетеді. Кейде шыдай алмай. Пендеміз ғой. Бірден не қылып қалады? Билетің жүрмей қалса. Осы билетте кеп тұр, неғып самолет қонбай қойды. Бұрқ ете қаласың. Ал бірақ мүмкінше сол самолет келсе, сен оған мініп қалсаң, сол ауада жанып кетсе ше, бір жері бұзылып қалса ше, сол мүмкін бір нәрсеге кешігіп атқан шығар. Мүмкін саған келе жатқан бір жақсылықты жеткізу үшін кешігіп жатыр ма? Жоқ, бір жамандықты қайтару үшін кешігіп жатыр ма? Қаяқтан білеміз? Біз кейде, мысал, өткенде бір кісі жүр, Қағбада жүр. Мен дейді, балам дейді, сұрап жатырмын дейді да, Алла Тағала маған бермей жатыр ғой дейді. Таң қалып қалдым. Бір апа сұрап жатыр да, сосын айттым, апа, енді күлдім да, бір өзіңізге әдемі қылып айтып беремін дедім. Бір шығарып алып, бір шетке, кейін бір жеке шығып айттым, апа, жасыңыз нешеде дедім да. Сөйтсем, енді біразға кеп қалдым дейді. Нешеде енді десем, 70-ке жақындадым дейді. 70-ке жақындап тұрып күтуді үйренбедіңіз ба дедім да. 70 жылдық өміріңіз бар артыңызда. Бүйтіп қарасаң 70 жыл тұр. Күтуді үйренбедіңіз ба? Адам ше негізі күтсе бәріне жетеді. Барлық нәрсе өзінің уақытымен ғой, байқайсыз. Намазды да Алла тағала немен не қылып қойған? Уақыт. Уақыт, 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 уақыт. Барлық нәрсе уақыт. Көктем ол уақыт, жаз уақыт, күз уақыт, қыс уақыт. Бұның барлығы әрі жақсы, әрі жаман. Жақсылығы сол, сіздің басыңызға келген жақсылық та өтіп кетеді. Оның уақыты бар да. Бүгін байсың ба? Уақыты бар оның. Ол жамандық сондай, яғни сенің басыңа келген жамандық та өтіп кетеді. Сіздің басыңызда бір қайғы бар ма? Ауру бар ма? Күтсеңші, өтіп кетеді ол. Өйткені, мысалы, мен осы саятшылық, аңшылыққа қызығып көрдім, сол жерден алған бір дүнием да. Күте білген адам ше, өзінің керек аңын табады екен. Күте білген адам өзінің керек олжасына жетеді. Егер мысал сен тауға шығудан қиналсаң, ана таудағы әдемі жеміс немесе таудағы әдемі жеңіс сенікі емес. Анандай бір керемет таудың шыңына шығып, хей-хей-хей деп айқайлайтын, кең жүректі толтыратын ол жерге де жету керек бірінші. Өйткені тағы да мен өмірде мынандай бір нәрсе алдым. Мен өзім байқамайды екенмін оған дейін. Суға түссе бала кезден жүзіп жүрміз, жүзе берем деп ойлайтынмын. Сөйтсем бір күндері енді бірнеше уақыт болған суға түспегеніме, бір жағы салмақты қатты қосып жіберіппін. Теңізге бардық адамдармен. Уа, теңізге дедім, секіріп кеттім ішіне қарай. Сөйттім де апыр-топыр ұрынып жатырмын. Шаршап қалам ғой, ентігіп өліп қалам. Анау адамдар зуылдап-зуылдап озып кетеді. Мен сермесем жүзбейді, бармаймын. Ана жерге барып қайта берем. Қиналып кеттім да, өкпем өшіп қалады. Қиналдым ше, шыға берем, шыға. Енді ана бір судан рахат алайын десем, рахат аламай жатырмын. Жүрегім күйіп бара жатыр да тағы ше. Әй, су деген рахат қой деймін, неге жек көріп, тағы жек көріп бара жатырмын ана суды ше. Соменен балдарменен, жанымдағы жігіттермен қызығып, арырақ кетіп қалыппын сәл. Енді қайтып келейін десем күшім жоқ қой. Қайтып келейін десем күшім жоқ. Алла тағала үйретеді екен ғой сөйтіп. Күшім жоқ болғаннан кейін менде екі жол болды алдымда. Апырақтау болды. А, ох деп ұрына берсем, не болар еді? Батасын. Болды. Басқа жол жоқ. Болмаса күту керек болды да, күшімнің келгенін. Сөйттім де суға жаттым. Өзімді қоя бердім, өйткені жүзуге шамам жоқ. Мен тек жатуға шамам бар. Жаттым ғой. Не істейді екен деп батпаймын сөйтсем. Жатсам бір рахат бір уақытта ше. Шаршағаным басылды, бірақ ана жерде тағы қимылдағым келмейді ғой. Рахат та өйткені ше. Су өзі әкетіп барады, толқын былқ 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 ары бері ойнатады. Содан кейін түсіндім ғой. Өмірдегі бүкіл нәрсе біздің қолымызда емес. Теңіз біздің қолымызда емес қой. Теңіз, өзен, өмір, өмір деңізші, осыны үлкен өмір. Сен сол теңіздегі бір кішкентай бір қиқымсың, ішіне түсіп кеткен. Егер апырақтасаң, қайға барасың? Ал егер асықпай күте білсеңіз, жағаға да жетесің, керегіңе де жетесің, рахатыңды да аласың. Өмірде дәл солай екен. Адам асығыстан жаратылған. Бәріміз асығамыз. Бір қызықты күтсең асығасың. Бір жамандықтың кетуін аңсасаң да асығасың. Бір жамандық кеп қалса, ойбай, осы басымнан кетпей қойды-ау деп бір асығып кетесің ше. Тезірек осы басындағы ауру ма, бір сынақ па кетіп қалса екен. Бірақ біз білмейміз ғой Алланың хикметін. Абай атамыздың сөзі ерекше келеді. Абай атамыз айтады: адамды сүй, Алланың хикметін сез дейді. Міне өмірдің мәні осы екен ғой. Одан басқа өмірде қызық жоқ дейді. Алланың хикметін күте білу керек екен ғой. Артынан күте білген бәріне жетеді. Ендеше адам баласы Құранда 8 түрлі сипатпенен Алла тарапынан ескерту алады. Сол сипаттың 6-уын өттік. Жазып бір жерге түртіп қоярсыздар деп ойлаймын. Ертең сіздерден сұраймын. Және сол сипаттарды еске түсіріп, мен интернетімде тұрады, кіріп естісеңіздер де болады. Сол нәрсені сізден табыла ма, жоқ па? Сол нәрсені күресуім керек екен, қалай күресем деп соны бір мақсат қойсаңыз екен. Мен тек қана қалай күресу жолын айтып жатқан жоқпын, байқайсыздар ма? Тек таныстырып жатырмын. Осы 8-ін таныстырсақ, сол одан кейін осыған қарсы қандай ем қолданатынын болашақта айтып кетерміз. Субханакаллахумма бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля ант, астағфирука ва атубу илейк.